шежіреден басқа қандай не аудардыңыз? Шежіреден басқа мен жаңа айттым, бір бүгіннің таңдаулы кітабынан бір 11 кітап аудардым негізі. Енді сол өзінде былтырғы жылдан бастап мына мүмкіннің ертедегі таңдаулы үш түрлі кітабы болады. Біреуі сол мына құпия шежіре, біреуі жаңғыр деген Епс дастан, біреуі кесір деген ертегі әңгіме. Оның жаңғыр дегенін аудардым. Жаңғыр не туралы? Жаңғыр деген батыр, мана Манас деген сөз. Сол мұңғұлдың ба? Мұңғұлдың негізінде қаннақты батыр. Шығармасы деп есептейді. 4000-дай жолдан тұрады. 12 үлкен дастаннан құралған. Манас секілді. Манас секілді. Енді оқуға да табы осы Манас еске түсіп отырады. Соны қазақша? Соны қазақша даударып кетіп, өзі оны мәжікәлетіп жатырды. Бұл енді осы яқын шықпақшы ма жоқ аяқтан? Енді осы ған бір жерден енді шығарамыз ба? Деген үміттей жүріп жүріміз қой осы бұл. Әрі жүрі айтқан болды. Әрі біреуінде сол басын не жоқ қояды. Әнді дәл өәде берген адам жоқ. Соны менен отырмыз. Мұнда көшпей отқан қазақтар туралы не айтасыз? Қазақ құрылтай жиналысы болды ғой, оған бәрімізде қатыстық, ішінде тыңдап отырдық, естіген білгенімізді барып айттық, насихаттадық. Мен сонымен әңгіде айттым ғой, мен сол бір 20-30 мыңдай адам бері алып келді. Бірақ өте бытырап алдым ғой, өте бытырап алып, қанша дегенмен дардай ұзап кеткеннен кейін өледі, жетеді, той томалағы болады, барады, келеді деген қатынасқа да қиын болды. Келген жерлерде тағы да кішкене жас қамқорлық болмады. Ол бір жердің, көрмеген жердің ойлы шұңқыры көп болып, осынан болып кішкене жақсы жағдай болмаған көп қайта ел, қайта орағыта бастаған осындай жағдай бар. Қазіргі біздің есті бойынша 300 үй қайта бар. 300 үй дегенде аз үй емес. Қай жақтар көбінесе келіп жатқан, қай жақ екен? Көкшетау жағы ма? Білмедім дәл қай жағы, қанеде 300 келдіріп сөйтіп ештедім. Үкімет аралық нәрселерге де байланысты болса керек пе? Қағаз, пағаз бірдеңе? Басында адегенде бір дұрыс алып келмеген болып отыр ғой. Адегенде келетінің өзі бірақ дұрыс кел, келетін жеріңді көр, біл, таны деп алмаған осындай кеңістік болып. Біздің жақта соқыр біз ше қойып, біз жақта түк білмейтін адамдарды әкеп шаруаға салып, ал соны сол, ең бұл жаманы әркімнің істейтін кәсібін көптеген жерде бермеді. Сен мұғалім де қойып ақты, дәрігер де қойып ақты деген сияқты. Мұғалім қайдан қойып ақты, өзіңді қойып ақты, қойып ақтасың. Мұны осы сияқты өте, өте кейбір жер қағыр болып, кейбір жер адамдар ауру болып, кейбір адамдар өмірінде баяғы қастандықтарға да ұшыраған болды. Осыдан болып, мұны енді бірінен бірі осындай жаманшылықтар тез тарап адамдар қайтып болмаған кішкене болмайды екен. Қазақстанның тұрмысында өзі біз үлкен орнаған алмайды екенбіз деген осындай жағдайға көштік. Салт дәстүрінде де ерекшеліктер бар деген не? Салт дәстүрінде ерекшелік, біз біздің жақта болғанда енді өте бір қазір жағдайда бір қалай болып кетпесе, мысалы адамдар тыныш өмір сүреді, ұрығары деген аз болады, болады, бірақ өте аз. Үйренгенше бәрі бір таныт біледі деген сияқты. Осындай жағдайда тып тыныш отырған өзінің кәсебі өзінде, өзінің малы өзінде жақсы тыныштырып болып. Сонысы мынада біз той көрдік, енді бұя кемшіліктер де болды, бірақ ол біз әйтеуір бәріміздің өзіміз тойымыз болған шықтан ол жөнде біздің қайтарымыз жоқ. Ал енді той көріп қайтып келе жатқанда біз бір жаман оқиғаға Самолет ішінде кездіктік. Самолет ішінде жедерде білесіңдер, осында мына Қалиф Алтай деген бір кәдірлі адам бар ғой, осы жерде көшпенді қазақтардың ішіндегі бір ең адам. Осыны бір жігіт келіп осы тілге оқиға әлгі көрінбейді. Қазақ па бұны? Ол кім деді. Ондай шара қазақ кім деді? Шаршы
Чөз аппақ. Келді дағы Қалипалтайға, қандай арағы шесіз? Араға қалайым деген. Жоу үйтпегіз. О деген мақыр, мен ешқандай. Онда дағы мұжағады. Бұл сен арағы шымайдың күнші. Кім сен өзі сен? Ол мен деп бұма сені. Жоқ, сен үйтіп, әшен арамзан болды бап, мұна елді алдам, мұна елді қанам. Сен өзі қайдан жүрі өзі. Қайдан қалғы бұрсың сен. Білді байты отырма жоқ, білді мен айтып отырма. Білі байты отырма бес бұл. Қайдан қалғы бұрсың. Деген сөздер, мысал енді ана шетелдің біз сияқтыларын жүрегіні, бұны бәрімізге айтылған сөз екен. Осындай сөздеріңіз өте жаман. Сөйтіп сөйтіп бір екеу ең соңында айтты, сен қалғып жүрген үш түсінбейді. Қажерде оны самолеттің ішінде бұл? Самолеттің ішінде қаныңыз. Осында көріп отырғанда қалың қазат, еш кім әлі екеуіне барып бір бөгі ұйсап тақтап айтты. Сонда қалғып айтты, онда сен шошқасың дейді. Онда сен нақ шошқаның өзі екесің. Сонда мұна жаққа бір жігіт түрі көп барып, сон арғарай алып бұтты сұрасы бұрымен. Раушанық дедің бір, Раушан дедің бір, сонда. Есен қалды, жақсы. Есен қалды, сон жігіт арғарай алып бұтты. Мұна қараңыз дейді. Осындай, осы құршы бұл отырғаны вақты, мұнаны көрген адам, ешкіген адам, бұл бір самолеттің ішінде, қайтты өлді бір 400-дей адам кіре жатқан болу керек, әуілген самолетінде. Қараңыз дейді. Сонда мынау өтті қауіпті, анау кәдімі өзі бір әкейін ішітіп бір соқтайын деп келген секілді ойладым. Мәселе, мен ойлайын, мына кәзет, сендер жазып-жазылдар, бұл Алматының түбінде қалды. Бізге жеткен жоқ. Мәселе, мұны жеткізу керек бізге. Қайдан жеткізесің? Асмамын ба, жермін ба, көтеріп ба? Айтпесе, мына газеттің түк көреміз жоқ деп. Біз мына бізге түк көргеніміз жоқ, мына немене керегі бар мұны? Сендер шығарып жатсыңдар, айғайлап жатсыңдар. Түк керегі жоқ, мынаны бір сөзі жетпесе. Біз әшейін сусап, шөлде отырсақ та тек отырмыз. Әлемнің қазақ. Түк мынада бір дана құрғанбыз. Мына біз тек Қазақстан басқасынан дана құрғанбыз. Сонда бұл әлі ұйымдастырған қауымдастыр. Ыңғайда, дүниежүзі қазақтан ескеріп жатқандар. Ыңғайда, әшейін үйде отырып суылдайды қасында далаға түк үндерім жетпейді екен. Әшейін мәжіліс жасап, конференция жасап, көрініс жасап. Жиналып, шамадәрі біз арабы шубатты, бірің әбірім шабуылшы дейдік. Ең жұғын мәрі. Оның зырас енді бір ішінді, ұлда бар енді. Оның мас кісінің жүрісі. Мас болғанмен арзағда жүрегінің ұғы бар сөз. Мас оны сөйтіп жазып қолы. Иә, дұрыс. Дұрыс айтқаныңыз дұрыс. Айтан бұл жерді айтып алы, не енді құрал жаратпасын еш қатып шықтың бізге келмейші. Жақсы-жақсы нәрселеріңіз болсын, ояқтағы жаңа қазы тұрмыстар жөнді, үй өзіңіздің шәкірттеріңіз болса, соларды тартып бізге жаздыртып дегенде жібер. Жаздың қатты, оның ішінде қатынас керек болады ғой, жаздыртып тұру дегенде оған шару өмес. Ол жазғаннан кейін, ол жазғаны біз жетті ме, жетпеді ме, сендердің бізге... Салықта тұрған жүрегі ма? Сендердің бізге жағынан қандай талап қойасында, қандай тақырыптар сендерге қажет болады. Негізінде мен ойлайым енді, қазақтың бір үлкен тобы енді, үлкен қараша керегі Қазақстан, олар жағындағы бір тобы, олар Шинжандағы қазақтар, бір тобы Мұңғылдағы қазақтар. Оның Шинжандағы қазақты бір барып көрдім, олардың өмірі кішкене бізден бөлек болады екен, Қазақстан қазағының өмірі тағы бөлек болады екен, ал біздің қазағымыздың өмірі тағы бір бөлек. Сол бір бөлектің ішінде кегіз үйлі қазақ өз бізге. Кегіз үймен өмір сүретін, кегіз үймен тұратын, өз соның бәрін өз жасайтын, өз істейтін, өз қолынан өндіретін. Кім кісі кіріп барса да мынау қазақтың үй екенін таниды. Мен осында жүріп 90-шы жылында бір немене келдім, жазушылар одағының шақыруы міне. Сол енді малшыларды енді апар десе мына бірақ болмайды. Қайда бір адам үйді оқып қойып соған апарады. Қайда сол әйтеуір арақ шарап. Кейбіреуін ұрсыттым, өйе сендер жүнді кесіңдер. Арақ шарап сонда. Өйе сендер мұнадарың не? Шешен бүйтіп шошайтып шыға кілесіңдер.
Сонан кейін менің жанымда бір жастағы бір екі жігіт бар, әлгілер мен маған көрсетіп бері арақ ішетін болып жүр ғой. Сонда жалпы досымдай мәселелерге шабуыл жасамай, өзі арақ дегенге шабуыл жасап, жасамайынша мұсылмандық деп айтуымыз қажетпіз деп айтуымыз қажет. Біз сонда біз бит мақтарып айттардық. Ол Назарбаевтың қабылдауында болды, ой шерікін бір тамшы арақ татқаны жоқ, қашы бір әдем қабылдау болды, келгесіп барастық. Өйткені осы жол қабылдау болды, қалың арақтың ортасында көріп өтетіштік. Міне, сонда қалқын бір қалай кет, бір етіпқа біз өзімі таңырға болдым. Сонда қалай? Қабылдау болмаған, қауымдастық қабылдау болды. Қазақ деп шақырғанда қазақ болдық, абай деп шақырғанда қалмақ болдық. Немені болып кеткен біз сонда мұны?